Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Статистикалық физика және термодинамика пәні бойынша 9-ші дәріс тақырыбы микроканондық үлестіру, канондық үлестіру. Бұл дәрісте біз мынадай сұрақтарды қарастырамыз. Микроканондық үлестіру, еркін жүйелер үшін гипстің үлестірілуі, гипстің канондық үлестіруі. Яғни классикалық статистикада үлестіру функциялары үлкен маңызды рөл атқарады. Мысалға біз термодинамикада молекулалардың бір қалыпты үлестірілуін Максвелл-Болтзманның үлестірілуі арқылы сипаттайтын болсақ, статистикалық физикада еркін жүйелер үшін n нүктеден тұратын, яғни гипс үлестірілуі қолданылады. Егер жүйе тепе-теңдік күйде болса, оның кез келген параметрінің орта мәні уақытқа тәуелсіз болады. Сондықтан үлестіру функциясы жүйенің қозғалыс интегралдарымен анықталады. Жүйенің негізгі қозғалыс интегралы толық механикалық энергия немесе Гамильтон функциясын береді. Сонда үлестіру функциясының қарапайым жалпы түрі омега x-тен тәуелді, ол омега h-тан тәуелді функция болып табылады екен, яғни Гамильтон функциясынан тәуелді. Енді осы омега h-тан тәуелді функциясының түрін анықтау қажет болады. Гамильтон функциясы жүйенің x және сыртқы a параметрлеріне тәуелді функция. Үлестіру функциясының түрін қорытып шығару әлі шешілмеген мәселе. Сондықтан омега h функциясының дербес түрін бағалау үшін кейбір физикалық негіздерді қолданамыз. Егер осылай алынған үлестіру функциясынан жүйенің термодинамикалық қатынастарын, заңдары мен қасиеттерін ала алсақ, бұл үлестіру функциясының дұрыс тағайындалғаны болады. Белгілі бір нақты энергиясы бар тұйықталған адиабаттық жүйені қарастырайық. Мұндай жүйенің барлық макроскопиялық параметрлері сыртқы А1, А2, тағы сол сияқты АК параметрлермен температура немесе жүйенің ішкі энергиясының функциясы болып табылады. Жүйенің энергиясы оның орта мәніне тең жағдайдағы омега х функциясының түрін анықтайық. Яғни жүйенің толық энергиясы Е, H оператор, Гамильтон оператор арқылы, Гамильтон операторына тең екенін білеміз. Мұндағы E, яғни A және T-дан тәуелді функция болып тұр. Яғни қандай да бір сыртқы параметрлер A деп отырған T температурасынан тәуелді. Яғни кез келген орта шамада мынадай функция түрінде жазуымызға болады. Біз бұған дейін орта мәндер кездейсоқ шаманы табуды айтқан кезде осындай орта мәнді интеграл түрінде алған едік. Яғни мұнда да шаманың орта мәнін функция түрінде алып тұр. Яғни сыртқы параметрлер мен энергияның функциясы болып табылады. Сондықтан үлестіру функциясын мына түрде жаза аламыз. Яғни омега функциясы H Гамильтондық функциядан және оның өзі A және X мәндерінен тәуелді функция болып тұр. Қарастырылып отырған жүйеміз адиабатты болғандықтан, оның энергиясы нақты мәнінен ауытқымау қажет, яғни дельта E-нің E-ге қатынасы 0-ге ұмтылады. Бұл шарты тек дельта функцияны қанағаттандырады. Бұл жағдайда дельта функцияның мәні E-0 омега x функциясын береді. Яғни бұл дельта түрінде берілген үлестіру жүйенің x микро күйлері үшін E механикалық энергияның мәні тұрақты және E0 мәніне жуық екендігін көрсетеді. Яғни E-нің E0-ден айырымы омега функциясы анықталып тұр. Барлық микро күйлер фазалық кеңістікте G0 көлем алатын болса, онда омега х үлестіруіміз мына формадан жазаламыз. Яғни бұл үлестіру функциясының
етен еніл шартын қанағаттандыратындығын көрсетейік. Ол үшін енің орта мәнін аламыз. Енің орта мәні, біз жаңа алданғы айтып кеткендей интеграл, енің интегралы арқылы, және омега функциясының интеграл алу арқылы жүзеге асады екен. Бұдан сан берілген мәндерді қоя отырып, алдыңғы өрнектердегі омеганың орнына жоғарыда көрсетілген теңдеудегі омега текстің орнына мәнін қойып, есептеу кезінде E0, E орта мәнінің, энергия мәнінің тұрақты қандай да бір шамаға тең екендігін көруге болады. Яғни, бірінші өрнек үшін кез келген орта шама мынадай қатынаспен анықталады. Яғни, F-тің орта мәні F тұрақты шамаға тең деп алуға болады. Бұл жағдайда барлық физикалық орта шамалар энергияның орта мәні мен сыртқы параметрлерге тәуелді болады деген термодинамикалық шарт орындалады. Бірінші өрнек адиабаттық жүйелер үшін микроканондық үлестіру деп аталады. Заттардың классикалық кинетикалық теориясы мен классикалық статистикалық механиканың дамуының негізгі шыңы 1902 жылы жарық көрген Гибстің статистикалық механиканың негізгі принциптері деген монографиясының бастауы десек болады. Максвелл Больцман статистикасы бөлшектердің мінездемелерін координаталар мен жылдамдықтар кеңістігінде қарастырса, Гибс координаталар мен импульстер кеңістігінде, яғни G кеңістікте қарастырды. Әрбір берілген уақыт кезеңінде G кеңістікте жүйе бір нүктемен сипатталады. Температурасы 0-ге тең емес кез келген жүйеде бөлшектердің координаталар мен импульстері өзгерістік ұшырайды. Олай болса, G кеңістікте жүйенің фигуративті нүктесі уақыт өтуіне байланысты қозғалып, бір-бірімен қиылыспайтын фазалық траекторияның бойымен орын ауыстырады. Классикалық жүйенің G кеңістігінде бөлшектердің күйі мен барлық мүмкін болатын орындарын сипаттайтын нүктелер жиынтығын Гибс ансамблі деп атайды. Гибстің негізгі идеясы көп өлшемді кеңістікте, яғни 6N кеңістікте жүйенің барлық мүмкін болатын күйлерінің ансамблін құру, яғни оны құрайтын бөлшектер жүйесінің координаталары мен импульстарының барлық мүмкін болатын конфигурацияларын жүйенің берілген макроскопиялық орталанған қасиеттеріне сәйкестендіру. Статистикалық механиканың басты міндетінің бірі жүйені құрайтын бөлшектердің энергиясы, жылдамдығы, басқа микроскопиялық қасиеттерінің үлестірілуін табу. Гибстің әдісінде консервативті жүйені құрайтын бөлшектердің мінездемелі Гамильтонның канондық теңдеулерімен сипатталады. G кеңістіктегі фазалық нүктелердің тығыздығын барлық нүктелер санына қатынасы ықтималдық күйіне эквивалентті. Толық энергиясы тұрақты, оқшауланған жүйедегі фазалық нүктелердің үлестірілуі микроканондық үлестірумен сипатталады, яғни алда біз айтып кеттік микроканондық үлестірілу туралы. Бұл жағдайда барлық фазалық нүктелер G кеңістігінің шексіз жұқа E тұрақтылық шартын қанағаттандыратын гипербетте жатады. Фазалық нүктелердің осы беттен тыс беттерде табылу ықтималдығы 0-ге тең. Микроканондық үлестіру адиабаттық оқшауланған жүйелер үшін орындалатындығы белгілі. Тұрақты температурада термостатта орналасқан жүйедегі фазалық нүктелердің үлестірілуін гипс канондық деп атады. Сонымен қатар гипс термостатта орналасқан айнымалы бөлшектер жүйесін сипаттайтын үлкен канондық ансамбльді қарастырды. Гипстің канондық үлестіруін қарастырайық. Тұрақты температурада термиялық тепе-теңдіктегі консервативті жүйелер ансамблін қарастырамыз. Жүйе күйінің ықтималдық коэффициентін P фазалық тығыздықтың Rho барлық фазалар нүктелер санының қатынасына тең деп алайық. Яғни Rho-ның N-ге қатынасына тең.
Мында ро және эн шамалар өте үлкен сандарға тең болуы мүмкін. Статистикалық тепе-теңдік шарты төмендегі қатынаспен анықталады. Мындағы p ықтималдық коэффициенті болса, dpi, pi импульсті береді. Яғни, p жалпылама импульсті береді, q деп отырғаным жалпылама координаталар. Бұл шарт, егер ықтималдық коэффициенті бөлшектердің координаталарымен импульстің функциясы және олардың қозғалысы бағытына инвариантты болса, қанағаттандырады. Гибс мұндай функция жүйенің энергиясы болатындығын көрсетті. Яғни, бұл функцияны біз энергия функциясы түрінде жазуымызға болады. Бұл жағдайда барлық көлем бойынша алынған интеграл 1-ге тең деп аламыз. Яғни, нормалау шартын қолданған кезде де. Немесе, бұны n жалпы саны деп, нүктелердің саны деп қарастыруымызға болады. Ықтималдық коэффициентінің немесе ықтималдық тығыздығының орнегіне сәйкес, және өте қолайлы болғандықтан гипсінадай функцияны таңдап алды. Яғни, p-ны w-r-дің дифференциал түрінде алып отыр. Яғни, бұдан e, psi минус epsilon бөлінген theta орнегін алды. Мұндағы psi деп отырғанымыз тұрақты шама. Тета үлестіру модулын береді. Канондық үлестіруде тета шамасы тұрақты және оң болады. Энергияның алдындағы теріс таңба ықтималдық коэффициентін нормалау шартымен анықталады. Барлық фаза бойынша нормалау шартын жазатын болсақ, яғни мына жерде p-ның орнына e-нің экспонентінің мәнін қойып шықсақ, онда бізде e-нің минус t, psi бөлінген тета дәрежесіндегі мәні мынадай интегралға тең екенін көруімізге болады. Яғни e-нің минус e бөлінген тета дәрежесі интегралда d, p, d, q, n шамалары бойынша. Яғни бұл қатынасты басқаша түрде беруге болады. Яғни барлық координаталар мен импульстердің дифференциалдарының көбейтіндісі базалық кеңістіктің элементін беретін білеміз. Яғни, dg кеңістіктің элементін. Олай болса, барлық фаза бойынша 6 n еселі интеграл, барлық фазалық кеңістік бойынша алынған интеграл болып табылады. Бірінші өрнек логарифм деп көрсеткен белгілерді енгізсек, төмендегідей теңдікті алуымызға болады. Мұнда пси функция минус тета логарифм q. Енді осылайша немесе q-дың фазалық кеңістіктің көлемі бойынша e-нің минус e бөлінген тета дәрежесіндегі интеграл астында өрнек түрінде алуымызға болады. Так, бұл интегралды немесе q интегралы деп айтамыз. Так. Егер ықтималдықтың көрсеткіші энергияның сызықты функциясы болса, онда ансамбль канонды үлестірілген, ал энергияның бөлікші тета үлестірудің модулі деп аталады. Тепе-теңдіктегі екі жүйенің үлестіру модульдері бірдей болса, онда энергияның аддитивтілігі шартынан олардың жалпы энергия олардың қосындысынан тұрады екі жүйенің энергиясының. Олардың күйлерінің ықтималдылығын олардың көбейтіндісі түрінде ала аламыз. Екі энергияның көбейтіндісінің ықтималдығы, энергияларының көбейтіндісінің ықтималдығы түрінде. Бұлар гипстің канондық үлестіруін қанағаттандырады бұл шарттар. Екі жүйенің бір-бірімен әсерлесу энергиясы аз болғандықтан оны ескермеуге болады. Сол кезде e-нің мәнін біз e1 плюс e2 деп аламыз. Канондық үлестіру кезінде жүйелер арасындағы әсерлесуді ескермеу гипс статистикасында үлестірудің жалпыламалығын жоғалтпайды. Канондық үлестіруді бөлшектер күшті әсерлесетін идеал емес жүйелерге
қолдануымызға болады. Яғни екі жүйенің ансамблін жазатын болсақ, мына формада аламыз. Жалпы жүйе фазасының ықтималдық коэффициентін табу үшін біз осы екеуінің ықтималдықтар көлем бойынша екі жүйенің ықтималдықтарының өзгерісін олардың көбейтіндісі түрінде жазамыз. Және де мәндерін қоятын болсақ, біз соңында экспоненциалдық функцияны алып отырмыз. Яғни пси минус е-нің бөлінген тетаның дәрежесіне тең экспоненттік функцияны береді. Барлық жүйенің энергиясын, олардың энергияларын қосындысы түрінде алатын болсақ, және де әсерлесу энергиясын бірінші және екінші қатысты әсерлесуін ескермейтін болсақ, гипстің ансамблі идеал газға ұқсас екендігін көруге болады. Гипстің ықтималдық коэффициенті мына шартпен бірге нормаланады. Яғни осы экспоненттік функциядан фазалық көлем бойынша алынған интеграл 1-ге тең деген шартты қанағаттандырады. Яғни осы гипстің канондық үлестіру функциясы статистикалық физикадағы көптеген жаңағы n бөлшектерден тұратын жүйенің үлестірілуін сипаттайтын бірден бір функция болып табылады.